Адам баласы үшін өмірде үлкен бір құндылық бар. Жалпы қоғамдық қарым-қатынастарда бұл құндылықтың атқаратын рөлі зор. Бұл ешкімнің бақшасында піспейтін, ешкімнің қолына түспейтін көркем мінез, жақсы мінез құлық. Ассалому алейкум, құрметті телекөрермен. Эфирде маңызды мәселе. Бүгінгі тақырыбымыз көркем мінез көркіңіз деп аталады. Бүгінгі студиямыздың қонақтары Алматы қаласы орталық мешітінің найб имамы Қасым Әшімов мырза. Және де кәсіпкер Абзал Дандайұлы. Құрметті қонақтар, жалпы бүгінгі студиямызға уақыт бөліп, алтындай уақыттарыңызды қиып келгендеріңізге алғысымызды білдіреміз. Жалпы адам өмірінде осы жақсы мінездің атқаратын рөлі зор. Кез келген жетістікке жетсе де, жақсылыққа жетсе де, ол мінез арқылы жетеді дейді. Ал бәрінен бұрын осы жақсы мінез деген сөздің анықтамасына тоқталсақ. Бисмиллахиррахманиррахим. Алла Тағалаға мақтаулар болсын, пайғамбарымыз саламат салаваттар болсын. Енді мынау көркем мінез өте керемет тақырып. Көркем мінез адамның көркі деп отырсыздар. Жалпы көркем мінезге келетін болсақ, бұл көркем мінез деген үлкен Алладан берілетін сый. Адам баласының бұл өмірдегі ең байлығы десек те болады. Көбінесе көркем мінезді адам дүние сатып алғандай сатып ала алмайды. Тек қана оны бойына қалыптастырады, өзі жинайды, тереді. Мысалға адам баласына көркем мінез керек болу үшін ең бірінші не керек десеңіз, оған дініміздің құндылықтарын бойына дарыту керек. Сол арқылы адам өзінің көркем мінезін дарытып, я болмаса сол көркем мінез арқылы көптеген жетістіктерге жетеді. Жалпы айтқанда, адам қоғамда өмір сүру үшін солына жеке басты және де қоғамдық мәселелерді қалыптастырып реттеу тұрғысына келгенде, адамға ең қажетті болған нәрсе осы көркем мінез. Өйткені жұмыс барысында сабырлық, шыдамдылық, я болмаса бағана жомартылық деген мәселенің барлығы сол адамның өміріне көркем мінез тікелей қатысты. Тіпті оның келешегіне, оның жақсы өсіп өнуіне, я болмаса Құранның кейбір аяттарына келгенде ризығының артуына да осы көркем мінездің қосар үлесі өте зор. Жақсы. Ал енді жалпы осы әзір қоғамда әртүрлі пікір қалыптасып келеді. Көркем мінез деген жалпы адамның ашық жарқын жүруі, жалпы жайдары жүруі деп есептейді. Жалпы көркем мінезділік тек осымен ғана есептеле ме? Абзалаға өзіңіз жауап беріп өтсеңіз осы сауалға. Бисмиллахиррахманиррахим. Әрине күліп ақ жарқын болып жүрген жақсы, бірақ көркем мінез деген ұғымды тек қана сонымен шектеп қоюға болмайды. Көркем мінез деген нәрсе жалпы адамның құлығы барлық өмірді 24 сағат 365 күн қамтиды. Жүріс тұрысы тек қана белгілі бір жерлерде емес, ғибадатында да, жұмысында да, үйдегі қарым-қатынасында да, одан қала берді жатып тұрып ұйықтауында да бәрінде ол көрініс табу керек. Әрине бұл қиын нәрсе, оған жету оңай емес, бірақ жаңағы осы имам айтқандай белгілі бір нәрселерді орындау арқылы, соған көңіл бөлу арқылы осы көркем мінезге толықта жете алмасақ та жетуге тырысуымыз керек. Және де бір адамды бір көріп оның сол сәтте бір адам болғасын оның нәпсісі бар, кейде бір көңілі болмауы мүмкін, қиын жағдайлары болуы мүмкін, тағы да басқа мүмкін, сол бір көрген сәттен барып адамның ол мынау көркем мінез екен, болмаса мінезі нашар екен деп айтуға тағы да болмайды. Яғни білеміз ғой, пайғамбарымыз сосын бір адамды қатты мақтауға, болмаса қатты даттауға тыйым салды. Өйткені адамды жақсыл деп, болмаса жаман деп айту үшін онымен өзінің жаңағы бірге өткеретін шарттары болды. Сондықтан ақ жарқын болып күліп жүру керек, бірақ оған да қосымша көптеген нәрселер істеу керек. Және де болмасаң да ұқсап бақ деген қазақтың сөзі бар ғой. Сол сияқты көркем мінез болмасаң да, ой бізге қандай ондай болу деп қоя қоймай, әркім күніге болмаса да жылына әйтеуір бір жаман мінезін тізгіндеп кішкене жақсылыққа бет бұрса, иншалла түбінде көркем мінезге жету мүмкіндігі бар. Мүмкін дейсіз ғой. Жақсы, бірақ қарап отырсақ, кейде осы көркем мінез адамдар мүлдем ашуланбай ма деген бір сауал туындайды. Жалпы ашу да бізге берілген бір нәрсе ғой. Жалпы бұл туралы қалай? Енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам, Алла тағала қасиетті Құранда сол пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламды бізге елші қылып жіберді.
İslam dinin jetkizü üçün. Oma arsalnaka illa rahmeten lil alamin. Ey peygamber, seni yer betine merhimdilik, rahimdilik qilib jibirdi. Ve innaka la ala khuluqin azim. Sen osı ulu minizge iyesin. Tağı bir ayatlarda peygamber sallallahu aleyhi ve sellem boyunda ulu minizdin önegesin bar dep sizler men bizler sol minez kılıkta kalıp tastıru üçün sonday bir tulğa jibirdi. Jaygana aytılıp koygan joq. Allah Ta'ala özümüzün adamlar arasından siz ve biz sıyaqtı bir adamdı tañdadı. Jäne de sol adamın ömiründegi her bir ısı bizde tärbiyelewge bağıttaladı. Sondan da kebir adamlardı endi äräne aytıp atqanday bir körgenmen minez kulukı keremet dep ayta almaymız. Minez kuluk degen närse bir närsemen toxtalmaydı. Aşu sabırlı bolsa onun başka jağındagı minezi kemgetigi bolu mümkün. Qazaqta aytadı go, maldın alası sırtına, adamın alası içinde degen. Qaraңыз. Sondan sırtkı kelbeti sulu bolganmen ichki jan dünyasında kançalıkta körkem minezi kalıptastırgan onun boyunda äsiresi jüreginde imanın kançalıkta derejede eken siz ben biz bilmeymiz. Sonduktan da paygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne deydi? Allah Ta'ala adam balasının sırtkı kelbetine, suluğuna karamaydı deydi. Belki onun jüreginine karaydı. Jaksı osa dal osa aralıkta bizge tikele eferden körermenimiz xabarlasıp otur eken. Endişe surağın tında körek. Assalamu aleyküm, biz tında otırmız. Aleyküm selam. Мен Көкшетау қаласынан хабарласып тұрдым. Есімім Динара болады. Кейбір кезде бір адам жаратылысында сондай бір сұлу болып, әдемі болып көрінгенімен, кей кездерде көркеміне танталмай жатамыз. Сондай кезде сол көркемінізді қалай дамытуға болады адам баласы? Енді екінші сұрағым, кейде көркеміңізді сондай бір көркеміңізді адамды көресің, бірақ ол кісінің өжеттілігін көрмей жатасың бір әрекеттерде. Іске байланысты, жұмысқа байланысты. Сондай кезде енді көркеміңізді сырып тастау керек пе, әлде көркеміңізді қалай, өжеттілікті қалай енді көркеміңізбен бірге үйлестіруге болады? Алла разы болсын. Рахмет, Алла разы болсын сізге. Алғашқы сұрағына тоқталсақ, алдымен қалай дамытуға, қалай қалыптастыруға болады деп. Енді әрине бұл көркем мінезге келген уақытта адамның барлығы бір-бірінен жақсылық күтеді. Қараңыз. Әу баста Алла Тағала бізді жаратқанда, Құранда айтқандай, адамды орынбасар қылып жаратты. Бүкіл жаратылысына ұла сіздер мен біздер адам баласымыз. Енді адам деген сөздің ар жағында қазақ халқына келсек, бір адамгершілік деген бір мінез құлықтың бір кішкене ұшқыны көрінеді. Әрбір адам екінші бір адамнан бір жақсылықты көреді. Қандай жұмыс болмасын, іс болмасын, мінез болмасын, тіптім ұйқы болсын, жүріс тұрыс сөз болсын, бүкіл жағдайда бір жақсылықты күтеді. Солай ғой. Ал енді сол әлгі сұрақ қойғанда бір жағы жақсы болса, бір жағы кемшілік дейді. Енді машинамыздың бір жері бұзылып тұрса, екінші жағын қоймаймыз ғой, біз жөндейміз. Сол жөндеу арқылы екінші бір жерін бұзбауға тырысамыз. Дәл сол сияқты адам баласы өзінің кемшілігі болса, сол кемшілігін түзету керек. Ал пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям мысалға келеді. Я Расулуллах дейді, мен сізді сондай жақсы көремін дейді. Қараңыз. Әрине Құранда Алла Тағала пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям еруді, мойынсынуды, оны жақсы көруге шақырады. Сонда пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям қараңыз, әлгі жақсы көремін деген адамның осал түсін тәрбиелеу бағытында былай деп айтады ғой. Сен шынымен мені жақсы көресің бе дейді. Иә, мен шынымен сізді жақсы көремін дейді. Мені жақсы көретін адамның қолында дүние тұрмайды дейді. Қараңыз. Әлгі адам намаз оқу мүмкін, ораза ұстау мүмкін, бірақ сараңдығы болуы мүмкін. Көрдіңіз бе? Сондықтан пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям оның осал түсінің емін тауып бергендей болды. Дәл сол сияқты әрбір адам шындап келген уақытта бойымыздағы осал бағанаға жаман мінез түсімізді біз хадис тұрғысынан, аят тұрғысынан көптеп оқысақ, оны жүрегімізге бекітсек, әсте оны тәрбиелеуге мүмкіндік бар. Алла Тағала Құранда айтады: «Ла юкаллифуллаху нафсан илля усаха» дейді. Қараңыздар. Адам баласының қолынан келмейтін нәрсені жүктемеймін дейді. Сол пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям көрсеткен мінезі өзіміздің арамыздан шыққан адам. Тура сол нәрсені тіптен біз пайғамбарға ұқсау мүмкін емес. Абай атамыз айтқандай, болмасаң да ұқсап бақ дейді. Қараңыз. Біз тырысуымыз керек. Ол ашушаң болса бүгін сабыр етсін. Бүгін жең алмаса ертең сабыр ет. Дәл сол сияқты адам әстін тәрбиелеу қалыптаса да. Қалыптасу керек. Оның тәрбиенің ар жағында бір мақсат болу керек. Қараңыз. Егер де біз үй аламыз, жер аламыз десек мақсат бар. Мақсатымыз ақша табу, көрдіңіз ба? Дәл сол сияқты бойымыздағы жаман мінез құлықты тәрбиелейміз десек мақсат болу керек. Мақсаттың ар жағында білім болу керек. Ол не? Әлгі жаман нәрседе өзімді тежеу. Яки болмаса сол жаман нәрсенің ар жағында тағы бір күнәға ұласам деген, ол күнә Алланың алдында үлкен азап деген сияқты бір жауапкершілік. Оның бәрін айналып келген уақытта білімге құяды.
Білім арқылы десек болады. Яғни. Ал Абзал Дандайұлы өзіңізге жаңаға айтып отыр ғой. Адам көркем мінезді өжеттілікпен қалай ұштастыруға болады дейді. Ал енді екі сұрақты бір сұраққа да қосып жіберуге болады. Бұл қоғамдағы маңызды мәселе ғой. Енді жаңағы иман бауырымызға қосып айтатын нәрсе не? Бұл жерде қайтадан сол иман ислам ихсанға келіп тірелінеді де. Адам Алласын мойындағаннан кейін, оған ислам мойынсынғаннан кейін ол оны көріп тұрғандай болу керек те. Сонда ғана көркем мінез қылық болады. Сон кейбір кезде мысалда жұрт көріп тұр ғой, жұрттан ұят болады дейді де. Мысалы басқа бір жерде ешкім көрмейтін жерде басқаша бір қылықтар көрсетіп отырады. Өкінішке орай бар. Өйткені ешбір Алладан басқа ешкім күнәдан пәк емес. Сондықтан адам кейде бір жаңалдегідей соққы түскен жерін кезде дейді ғой, сабыр соққы тиген кезде дейді. Кейбір адамдар сабырын сақтай алмай қалуы мүмкін мысалы. Сол кезде бір ағаттықтар кетіп қалуы мүмкін жаңа айтып отқандай. Енді осы жерде Алла көріп тұрғандай болып жүрсек, сонымен күресуге болады. Әр адам бір кемшілік мінезімен күресуге болады да. Сол кезде бір ашуланып тұрса, ей Алла Тағала көріп тұр ғой бұл өмір сынақ қой десе өзін түсіруге болады. Әрине бауырлар бар жаңағы бәрі өзін бәрі бүлдіріп алып кейін оны бұл сынақ қой дейтін ол басқа нәрсе. Екінші бір нәрсе жаңағы мен жаңағы сұраққа қарап ойланып отырмын да. Бір осы қоғамда бір көркем мінезділікпен мысалы үндемеушілік бір қазақта сөз момын деген сөз болып кеткен ол мен ғой жаңағы иман келтірген адам өзі сондай болған кезінде осы Орта Азия даласында мысалы жаңағы ханафи мазхабында өте қатты ұстанған майда шүйде мәселесіне дейін тарашылап тастағанда сонда адамдардың бірінші белгісі осы көркем мінез құлық болған бүйтіп адамға қарайтын болғанда бұрынғы ғалымдар баласын қай шейхтан оқытамыз дегенде қайсысының мінезі көркем болса содан барып оқытатын болған көп сөйлейтін уағызды күшті айтатын болмаса түрі сақалы әдемі адам емес қайсысының көркем мінез ақылағы болған соған апаратын болған да сонда қоғамда сондай қалыптасып қалғанда мұсылман адам ол жа үндемеу керек оны жа итеріп жіберсе де ұрысса да болмаса үндемеу керек деп содан жаңағыдегідей жаңағы бір не дейді анау жасықтық сияқты бір мінездерді онда жаңағы көркем мінезге итеріп тығып қойып жатыр да ол ондай емес көркем мінез деген иә білеміз мысалы мысалға алатын болсақ бізге құранда құраннан кейінгі сүннет қой иә сүннеттен кейін сахабалардың өмірі мысалы тарихта үлкен орын алып із қалдырған бізге үлгі болатын мысалы Али Абу Талиб Омар әл Хаттабтар олар бірінші ислам келген кезде қандай еді бір нәрсе болса жағадан алып бүкіл меккені жұмса жұдырығында ұстайтын былайша айтқанда көп адам аяғын тартатын адамдар еді бірақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам қасында жүрумен құранды жаттаумен соған амал жасаумен өмірлерінің соңына қарай да емес бір кішкентай ғана 10 жыл 15 жылдың ішінде қандай дәрежеге жетті және де сол дәреже көркем мінездің арқасында Аллах Тағала олардың дәрежесін бүкіл мұсылман ғана емес бүкіл адамзаттың көрсетіп қойды өйткені 14 ғасырдан 15-ші ғасырға өтіп бара жатыр біз ол кісілерді үлгі қыламыз әлде рахмет алла разы болсын жақсы тағы да бір телефон қоңырауы бар екен кезек берсек ассалаумағалейкум біз өзіңізді тыңдап отырмыз қоя берейін ба сұрағыңызды қоя беріңіз ассалаумағалейкум ассалаумағалейкум уағалейкум ассалям бір шешілмей тұрған бір сұрақ бар еді қоятын мен анама қарап отырмын жасы 84-те бірінші мүгедек мүгедегі көзі көрмейді соған байланысты мен жұмысқа шыға алмаймын өзім қарап отырмын басқа қайда адам жоқ дұрыс па қалай осы жағын айтып бересіздер ма енді әрине бұл кісі анам қарттық жасқа келіп отыр дейді сол қарттық жасын жанында болуға тура келеді мен түсінгенім бұл кісі жұмыс жасамай сол кісінің жанында қарап отыра беруім дұрыс па деп тұр ғой иә әрине ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам хадисін айтады кімде кімнің ата анасы қарттық жасқа жетіп көрдіңіз ба қарттық жаста өзі ата ана не болады кішкене бір әлсіз болады балаша болады оған екінші бір адам кішкене сәбиге қарағандай оған тағы бір адам қарау керек болып қалады сол кезде қарттық жасына келген уақытта сол әке шешесінің разылығын ала алмаған адам беті жерге сүзілсін деп пайғамбар саллаллаху алейхи қатты айтқан сондықтан да бұл кісіге айтарымыз әрине анаңызды тастап кетпеңіз ақшаны қуып анаңыздың көз жасына қалмаңыз бірақ анаңызға қараумен қосымша әрекетті жасаңыз ананың разылығын алу керек екен деп аш қалып кетпеу жағы да бар әрекет жасаңыз жұмыс жасаңыз бір ыңғайын табуға болады деп ойлаймын енді әрине алла беруші ғой ризықты әрине көркем мінезділіктің ең жоғарғы сипатын бізге пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жеткізіп кетті ол кісінің хадистері де көп жеткен сол хадистерін нақтылап толықтырып айтып өтсеңіз енді көркем мінезділік дегенде әрине көп нәрсе кіреді ол мінез көркем мінез деп тұр адамның бойындағы сұлулық десек болады
Қазақта жақсы сөз бар. Көркем мінез енді әдепті сөз деп келеді. Тән мен жанның сұлулығы дейді, қараңызшы. Ал Пайғамбар сөзім хадисінде де адамның бойында бір жұдырық кесегет бар дейді. Қараңыз. Ол жүрек дейді. Жүрек қандай болса, адам сондай болады. Сәл осы жерде кідіре тұрайық. Тағы да телефон қоңырауы бар екен, кезек берсек. Мен Алматы облысынан хабарласып тұр едім. Сұрағыңыз қоя беріңіз. Шелек ауылынан, менің аты жөнім Ләззат болады. Сұрағыңыз қоя беріңіз. Мен мектепте жұмыс істеймін. Сол бастығым бір арнамызға тигізетін сондай ауыр сөздерді айтады да. Сонда бір сабырлы етем, екінші екі рет сабыр етем, үш сабыр етем қаншалықты сабырлы болуым керек. Алла Тағала қасиетті Құранда айтады, сабыр етушілерге қисапсыз сауап беріледі. Оның сауабын өлшеп болмайды. Сондықтан бұл кісінің сұрағы өте маңызды десек болады. Дәл осындай сияқты намысқа тиетін кедергілер. Сондай кедергілер болуы мүмкін. Сол тұрғыда сабыр етсең дейді да. Көрдіңіз бе? Дінімізде сабырдың орны өте жоғары. Сабырдың орны, тіптім сабырдың түрлерінің бірінде күнә жоса да осындай басыңа түскен қайғыда сабыр етеді. Енді бұл кісіге айтарымыз, әрине бұл кісіге айтылып жатқан әрбір сөзден бұл кісі еш уақытта ұтылмайды. Бұл Алланың сынағы деп түсінеміз. Сондықтан ол қиын емес. Егер бұл кісіні ұрып, жұмыстан шығарып, тағысын тағы бір үлкен әрекетке барса, онда шағымдануға болатын шығар. Бірақ сөз деген нәрсе емес. Сөз не ол? Алланың алдында біз қауқарсыз құлмыз. Ол мүмкін білместіктен айтып жатқан шығар. Егер білетін болсаң, әлгі тіл үшін ол қандай жауап береді? Әйтсе Пайғамбарымыз хадисін айтады. Сондай адамдар бар, бір сөз айтады дейді. Ол сөздің ауыр кішісін білмейді дейді. Бірақ ол сондай ауыр сөз ол арқылы тозаққа түсуі мүмкін дейді. Құдай сақтасын. Яки болмаса бір адам бір сөз айтады. Бірақ сол сөздің қандай сауапты екенін білмейді. Сол сөз арқылы жәннатқа кіреді дейді. Дәл осы кісінің басындағыдай бір оқиға бар. Пайғамбарымыз саламға Әбу Бәкірмен отырады. Қараңыз, Әбу Бәкір. Сөйтіп Әбу Бәкірге сырттан бір адам келіп, сондай әлгі кісіге айтқандай лақпа сөздері, неше түрлі намысына тиетін көп деген сөздер айтып атады. Пайғамбар саллам Әбу Бәкір бір-бірін көріп тұр. Пайғамбар саллам жымиып отырады. Сонда Әбу Бәкір әлгі кісі айтқандай сабырдың шегі бар ғой дегендей Әбу Бәкір әлгі сөзін бәрін тыңдап-тыңдап шыдай алмаған екен әлгі адамға бір сөз қайтарады. Қараңыз. Сол кезде Пайғамбар саллам орнынан тұрып кетеді. Қараңыз. Сонда Әбу Бәкір бірден орнынан тұрады да, неге Пайғамбар саллам жымиып тұрған жерінен мен қайтарып едім, тұрып кетті деп артынан тездетіп барады да, я Расулалла, әлгі кісі маған сондай көптеген намысыма тер сөздер айтты. Мен үндемей сабыр етіп отырдым. Алайда сондай сөзден кейін мен бірақ жауап айтып едім. Сіз орныңыздан тұрып кеттіңіз ғой. Неге дегенде Пайғамбар саллам айтқан екен. Сен сол кезде сабыр етіп тұра бергенде көктен періште келіп әлгі адамның сөзін жабар етті деген екен. Сонда сондай нәрседен айырылып қалдым деп отыр. Яғни әр нәрсенің сынақ екенін түсіну керек, оны сезіну керек. Сабырлықтан ұтылмаймыз. Жақсы, рахмет. Абзал аға, өзіңізге толықтырып кетейін енді. Біздің анамыз ұстаз 40 жылдан астам осы еңбек сіңірген Қазақстанға ұстаз. Сондықтан бұл жаңағы замандасымыз болар, апайымыз болар, қарындасымыз болар. Өте жақын. Қазір енді өкінішке орай кейде бір осы көбінесе қарындастарға осындай бір сынақтар болады. Сондықтан әйел адамдарға көп болады. Сондықтан бір нәрсені ұмытпауымыз керек. Ол мынау мұсылманның ең үлкен қаруы дұға. Қала берді, бес уақыт парыз намаздан кейінгі ең үлкен ғибадат ол дұға да. Енді адамымыздың басынан да өткен жаңағы келеңсіз жағдайлар болып жатқанда мен күлемін анама. Үш дұғадан шешіліп кетіп жатқан мәселелер бар да, сол сияқты бұл кісі де дұға жасасын. Сол арқылы күшейту керек қой. Жазаның ең үлкені сол кісі, жаңағы бұл кісіге басқа да балағаттап жүрген кісі жүрегіне иман келсе, өзінің сондай дұрыс емес істегенін біліп тәубасына келіп, сол ең үлкен жаза сол да. Яғни өзі солай ниет ету керек, дұға ету керек. Және де бұл кісі сауап алады да. Сауап алады, әрине. Ал енді аға, өзіңіз жалпы осы қоғамда көріп жүрсіз, әртүрлі қарым-қатынастағы, әртүрлі мінез-құлыққа куә болып жүрген шығарсыз. Осы көркем мінезді адам деп қандай адамды айтуға болады? Енді көркем мінезді адам дегенде мен өзім екі түрлі адамға қызығамын. Біріншісі ол хафиз, Құранды толық жатқа біліп, соған амал жасап жүрген адамды шектен шықпай. Екінші осы көркем мінез. Өткен көркем мінез адамды бар ғой, қанша жек көр, басқа қыл, ол кісін бәрібір түбінде мойындайды бәрі. Өзімізде мысалы мешітке барғанда сол бір көркем мінезді кісілерді
кішкентай уақыттың ішінде жақсы көріп көретеміз да, қалай амандасып, қалай араласып кеткенін, өткені көркем мінезді адамның жанында періштелер көп болады. Ол кісінің тілекшілері көп болады. Ол кісінің бетінде нұр болады. Және де ол міндетті түрде жа бір сөйлеп, болмаса бір амал емес, ол жалпы адамды мұсылман адам сезгіш болады, сезімтал болады. Сезім мүшелер ашық болсын, адам сезгіш болады. Ол жаңа мұсылман мен мінезді адамды бірден жақын тартып аласың. Міндетті түрде көркем мінезді адамдармен араласып тұру керек. Ол көркем мінез бар ғой, әртүрлі болуы мүмкін. Біреуге туа бітті, анасының сүтімен дарыған көркем мінез мүмкін, ол деген үлкен сый жаңағы имам айтқан. Екінші, адам осы дін арқылы, ғибадат арқылы, тақуалық арқылы жететін көркем мінез бар да. Бара-бара да. Және де сол мынау адамның алдында, кез келген адам алдында мақсат болу керек қой. Бір нәрсені бастаған. Сол мақсат, мұсылманның мақсаты көркем мінез қылық болу керек та. Көркем мінез қылық болғасын, оның алдында бір ұстаз болу керек та. Ол ұстаз көркем мінез қылық болып. Жалпы мына қоғамда көріп жатамыз ғой. Егер де имамдардың өзі көркем мінез қылықты имам болса, айтқанына сайын адам болса, жамағат өте қатты сыйлайды. Өте қатты сыйлайды. Яғни адам өзі сол көркем мінезділікке талпыну керек. Және де белгілі бір адамға еліктеу де бұл жерде қажет. Сияқты ғой сонда, иә? Еш еліктеу керек міндетті түрде. Әрине, кейбір адамда мына қоғамда біледі да, мынау пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям 14 ғасыр бұрын өмір сүрді, сахабалар бір алыста сияқты, ол бір араб елін. Былай қарасаң, өзіміздің қазақтың тарихында да көркем мінезді болған, үлгі болған, атап айтсақ, ауыз толтырып айтарлықтай адамдар көп. Және де ортамызда да көп. Ол мынау заманда асығыс заман, мына жаққа барсаң, мына жаққа уақытың жетпей қалатын заманның өзінде де арамызда альхамдулилла көркем мінезді адамдар көп. Көркем мінезді үлгі алатын адамдар көп. Солардан үлгі алсаң, жаңа айтқандай, әйтеуір бір анда-санда бір жаман қылығыңды басып, сабыр жасап жүрсең, көркем мінезге жетіп қалтасады. Иә, қалтасады. Жақсы, енді көркем мінезділік туралы әңгіме айтқан кезде, қазіргі заманның дейміз ба, жалпы қазіргі қоғамның үлкен бір проблемасы бұл отбасы мәселесі. Жастардың жаңағы отбасын құру және оны соған отбасындағы жаңа қазақта сөз бар ғой, үйлену оңай, үй болу қиын деген сияқты. Сол үй бола алмай, үй болуға жетпей ажырасып кететін шаңырақтар болып жатыр. Бұның да бір түптеп келгенде осы көркем мінезділіктің бір ауылы алыстығы жатқандығы ғой. Қасым аға, өзіңіз өрнектеңіз ары қарай сұрағымызда. Пайғамбарымыз сасынан бір бәдәуи келіп сұрайды, дін дегеніміз не дейді? Қараңыз. Сонда пайғамбар сасынан дін дегеніміз ол көркем мінез дейді. Енді сіз айтқандай, әрине, біз бәріміз мұсылманбыз, қоғам бәрі мұсылманбыз. Әсіресе мысалға қазақ халқы дейік, мұсылман бөлі, мұсылман бола аламыз бәріміз. Бірақ мүмін болу деген нәрсе бар. Мүмін деген не десеңіз, ол Аллаға иман келтірді. Сол иман келтіру арқылы Құдайдың бұйрығын орындау деген сөз. Ал мұсылман деген сөз иман келтірді, бірақ кейбір бұйрықтарға әрі бой алдыра алмай жүр, құлшылыққа келе алмай жүр. Бірақ Құдайды мойындайды. Дәл қазір бүгінгі қоғамдағы отбасы мәселесіне келетін болсақ, әрине мінез құлықтың орны ерекше, ол бақыттылыққа жетелейді. Ол үйленсе де үйленбесе де, ол сөзсіз Алланың алдына ибадур-рахман, Алланың рахымына бөлінген пенделер болып Құранның өзінде аталады. Бірақ енді отбасы мәселесіне келген уақытта қыз жақтан да, жігіт жақтан да қарастыруға келеді. Неге? Өйткені екі жақ сол дініміздің көрсеткен құндылығымен жүріп тұру арқылы бақытқа ғана жетеді. Мысалы, Абай атамыздың бір сөзі бар. Пайғамбар сөзім хадисін айтқанда төрт нәрсенің ең ұлығы ол діндарлығы, имандылығы дейді. Соны алсаң сен жеңіске жетесің дегендей. Жасаулы деп малды деп байдан алма. Қараңыз, жасаулы деп малды деп байдан алма, кедей қызы арзан деп құмарланба. Ары бар, ұяты бар, намыс бар, тұтастай имандылықты айтып отыр. Ата ананың қызынан қапы қалма дейді. Ал енді сол жастар бүгінде үйленіп сен менің жаным, мен сенің жаным деп үйленіп жатса, онда ол шынайы махаббатты түсіну керек. Шынайы махаббат деген не десеңіз, Алла Тағала сіз бен біздің жүрегімізге берген иман. Сол иман арқылы Алла Тағала сізге көптеген жетістіктер жеткізеді. Мысалға, әйеліңді сұлу қылып берсе, ол да бір Алланың нұры. Тіпті әйелдің мінезімен берсе, ол тіпті жақсы. Алладан берген бақ. Енді отбасыда болып жатқан мінез құлық бір жақты ала алмаймыз. Әлгінде айтқандай, қыз жақтан да, ер жақтан да шығып жатады. Кей кезде сол мінез құлық барысында ненің дұрыс бұрысын мына дініміздің, исламның ішіндегі құндылықты білмегендіктен, оқымағандықтан олар кейбір мәселеден не істейді, бой алдырып қояды. Мысалға, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның хадистерінде әлгі үйленуге шақырады, үйленбесе менің үмметім емес дейді. Бірақ талақ деген мәселені білесіздер қазір қоғамда көп болып жатыр. Ол ажырасу деген сөз ғой.
Talak деген Kur'an'da айтқандай, Kur'an'da talak деген сүре бар. Қараңыз, аты бар. Бірақ ол сүреде ешбір жерінде талаққа жол бермеуді біздерге дәріптейді. Сөзіңіз аузында сәт кете тұрсаңыз, тағы да телефон қоңырауы бар екен телекөрерменімізден. Сол жаңа сол көрікті сіздерді тыңдап отырмын. Рахметімді бағдарламаларыңызға көбірек болса деймін. Сосын мынау үйде ашуланып кез мінезіміз не келіп қала береді қызымыз екеуміздің. Соны қалай жетеміз де соны жаңа біздер не таңғалып сұрап отыр едік қой сіздерді көріп отырып. Жақсы рахмет сұрағыңызға. Сосын тағы бір сұрағым бар еді бола ма? Әрине қоя беріңіз. Сосын мынау жолдасымыз уже бір емес екі емес үш рет андай бөтен әйелге бара береді де бара береді. Бір рет кешірдім екі рет кешірдім енді үшінші рет вообще. Яғни сұрақ ар жағы түсінікті. Жалпы алғашқы сұраққа жауап берсек отбасындағы ана мен қыздың қарым қатынасы Қасым аға өзіңіз енді қалай дейсіз қарап тұрсақ сауалға кемшіліксіз адам жоқ негізінде кемшіліксіз адам жоқ пайғамбар саллаллаху алейхи хадисін оқып түсінетін болсаңыз шіркін ай әлгі отбасы жәннаттың отбасы сияқты ондай отбасы сөзсіз ұрыс керіске жол бермейтін сияқты бірақ біздің сол пайғамбар саллаллаху айтылған нәрсесін оқымаймыз іздемейміз бәрі жастар үйленеді бақытсыз дейді бақыт деген ол ұзын лимузинмен жүріп аппақ көйлек киіп таудың басына Дубайға барып бір аптаға демалып келу деген сөз бақыт деген не ол бақыт деген жүректің тыныштығы бақыт деген әйелің жанында болса бақыт деген бала шағалың тәрбиелі болса содан бір жақсылық күтсең сол ғой бақыт бірақ өкінішке орай біздің қоғамда қазір бақыт деген сөзді басқа нәрсемен алмастырып алған материалдық жағымен алады адамның мінез құлқы тұрғысында сіз мін айтсаңыз үлкен ғалымдардың сөзі бар онда ол рухани бір жетіспеушілік деп айтады мін әлгіндегі хадистің өзі айтты адамның жүрегінде жүрегі бар ол бір жұдырық кесек еді осы жүректі жақсылықпен нұрландырсақ оның жанын тәнін бәрі сол жүрекке бағынышты ал бірақ мынандай сөз бар да сөзіңіз аузында жалпы мынандай дейді ұяда не көрсе ұшқанда соны іледі дейді енді жаңағы ана мен қыздың қарым қатынасы қалай болып тұр бұл жерде енді бұл жерде қыздың да кемшілігі бар қарап тұрсақ ананың да кемшілігі бар десек те болады бір жақты ала алмаймыз ал пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам хадисінде көрсеткендей тәртіппен бағыт бағдарларды ұстанатын болсақ ана қызды дүниеге әкемей жатып тіпті үйленбей жатып оның әкесін дұрыс таңдауға береді күйеу дұрыс әйел ол дүниеге келген екен қарап тұрсаңыз тәрбие үйленбей жатып басталады бірақ өкінішке орай көп жағдайлар болып бояу сіңіп қойған екен қазір осындай жағдайға келіп жатқан уақытта ананың қолынан келетін бір ақ нәрсе ол не иә құдайым өткен кем кетік күнәларымызды кешірші дей отырып сол кеткен кемшіліктің күнәсінің зардабы бүгінде менің бала шағамның осындай жаман мінез құлығымен маған тиіп атқаны шығар деген сияқты ол рас құранның өзінде аятта айтады адамның екі қол аяғымен істеген күнәсі оның тағдырына әсер етеді қараңыз ата ана ондай қыз болатынын күткен жоқ бірақ бүгінде қыз сондай болатын болса ол үйдегі тәрбие оның қоғамы бар оның жүріс тұрысы бар оның ұстанып жатқан ұстанымы бар оның бәрін айналып келе беретін болсақ жан жақты қарастыруға болады бірақ ең керегі жүректегі иманы білім алу керек білім көп болудың қажеті жоқ дамыту керек білімнің ең кереметі оны іске асыру табандылық сабырлық дәл қазір қоғамда байқап отырсақ адамдармен бірін бірімен қарым қатынас бір біріне деген мейірімділік бәрі азайып бара жатқанын құлағымыз естіп көзіміз көріп те жатыр абзал аға жалпы бұл мәселеге өзіңіз қандай ой қорытасыз мынау бүгінгі телефонмен келіп жатқан сұрақтар тек қана бір отбасының бір адамның жанайқайы емес қоғамдағы келеңсіз нәрселер жаңа біз жастар деп айтып жатырмыз жастар емес үлкендеріміз де кейбір кезде жетісіп тұрған шамалы мысалы үлкен ағаларымыздың мінберге шығып әдемі сөздер сөйлеп бірақ үйінде ешқандай абыройсыз болып жатқанын да өкінішке орай көріп жатырмыз бұның әрине себеп салдары бар жаңағы кеңес үкіметінің 70 жыл саясаты бар одан кейін мынау материалистік идеологияны сіңдірді адам адамға қасқыр 15 жасында баласын далаға шығарып жібереді екен өз күнін көрсін деген сияқты көзқарастар болды 90-шы жылдар свет газ болмай келген кезде айлық екі жылдап берілмеген кезде көп адам көшеге шығып сауда жасап кетті сол кезде еркек әйел демей күн көрмешілікке көтіп кетті солның мынау бәрі ол солдың салдары жаңа қасым бауырымыз айтқандай иә әрине бұл әке шеше дұрыс тәрбие берсе бала ешқашан қарсы сөйлемейді мынау бір сөз бар қоғамда балаңды тәрбиелеме өзің тәрбиеле дейді күйеуін кешіру керек кешіру керек өйткені адам баласының бәрі қателесуші оның ішінде ең жақсылары тәубе жасаушылар деді да ол кісі керемет
Müslüman болып кету мүмкін. Және де ол ана әрине барылдасаң, а десең ол мәдет. Сондықтан әйелі мен жаңағы үйінде отбасында дұға жасап, я әкемді осындай осындай қылшы, осындай қылшы деп дұға жасаған естісе, бәрін Алла Тағала жүрегін жағы бір кесе кетті. Бұлай шырайналдырды. Жақсы, рахмет сізге. Жалпы кезінде Айша анамыздан Алла оған разы болсын, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның мінезі қандай болды деген кезде, оның мінезі Құран еді деп айтқан екен. Жалпы осы сұрақ туындайды, адамның мінезі қалай Құран болады деген сұрақ туындайды да бізде. Жалпы осыны таратып өтсеңіз. Иә, расында пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямды талай адамдар сұрап көргенде, шынында Айша анамыз оған сендер Құранды оқымап бедіңдер деді. Иә, оқыдық деді сахабалар. Болды. Сол тірі Құран деген екен. Енді қараңызшы, Алла Тағала сіз бен біздің арамызда жүргенде бір адамды елші қылып таңдап қана қоймай, оның бойына Құранды айтқанда сондай өнегелердің дәнін сеуіп, сол арқылы біздерді тәрбиелеу үстінде. Көрдіңіз бе? Жай ғана сөз емес, ісімен. Енді сол пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның тірі Құран деген әрине ол айғақ, рас. Ол кісінің өмірін қарап тұрсаңыз, бүкіл іс әрекеті немен тұрады? Осы мінезбен тұрады. Мысалға, ол кісі көп нәрсені айтпай-ақ, іс әрекет арқылы қаншама сол замандағы діннің қас дұшпандары, мүшриктер не істеген? Дінге келген. Мысалға бір көршісі келіп, үйінің жанына мұсыр төгеді. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям жинап ала салады. Екі төгет жинап алады. Қараңызшы, іш нәрсе демейді. Үш төгет жинап алады. Сондай кейіптегі жаманшылық жасағанға бұл сабырлықпен, иә? Сол нәрсені істеу арқылы не істеді? Әлгі көршісі келіп, бұл қандай адам деді. Қарап тұрсам мен сияқты адам. Бірақ бұның бойындағы нәрсе қалай болды екен деп, әлгі пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның сол кездегі жаманшылыққа жақсылықпен көрсеткен мінезі арқылы. Қараңыз, сөз ешқандай жоқ. Тек қана ісі арқылы әлгі адам дінге келді. Ал енді Алла Тағала қасиетті Құранда Фұрқан деген сүре бар. Сол Фұрқан деген сүренің соңғы жақтарында Айбадур Рахман деп келеді аятта. Ол деген сөз Алланың рахымына бөленген құлдар дейді. Ол деген сөз не? Ол деген сөз Алла Тағала не айтады, сонымен жүреді болды. Егер де Алла Тағала не айтқан болса, біз соның бәрін істеген болсақ, біздің өміріміз негізі сол Құранға бағышталу керек. Сол Құранға бағытталу керек. Біздің өмірімізді түзететін сол Құран. Біздің өмірімізді жаманшылықтан жақсылыққа, жақсылықтан жақсылыққа тәрбиелеу, осында қиындық сәтте сабырлыққа келу, оның барлығын ар жағында Алла Тағала Құранда айтты ғой. Сабыр етсеңдер, қарасаңшы, қисапсыз сауап беремін дейді. Оның сауабы, оның жетістігі, ол не жәннат. Ал пайғамбарымыз саламның өмірі тұтастай тірі Құран кейпіндегі тұлға болып біздерге қиямет қайымға дейін ол осылай қала бермек. Солай қала бермек. Жақсы, рахмет. Хабарласқан көрерменіміз бар екен. Ассалаумағалейкум. Біз сізді тыңдап отырмыз. Мен қоятын сұрағым, мен Шымкент облысы Мақтааралдан. Мен көршіммен көршіммен біраз қандай ұрыспаған жағдай бар еді, бірақ ассалаумағалейкум деп сәлем беріп өткен болса кешіріңіз деген ғой. Бірақ арамызда бір 7-8 ай болып кетті да. Я анасы, я қызы, сол үйде жүретін барлығы. Әңгімелері не да сәлемге сәлем бермейді, бір соғысатын. Түсінікті, рахмет сұрағыңызға. Яғни көршімен қарым қатынастағы жағдайлар. Қасымаға өзіңіз айтсаңыз. Жалпы көрші жайында, көршінің ақсы жайында Алла Тағала айтқан кезде Құранда, хадисте келеді ақсы. Сонда пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям сондай уайымдаған, көршінің ақсы ол адамның мирасына кіріп кете ме деп қараңыз. Адам қайтыс болғаннан кейін оның дүниесі қалмай ма? Дүниесі өзінің бала шағасына бөліну керек қой. Ұлына, қызына теңдей. Сол көрші ақсы айтылғанда пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям ойлады, сол адамның қалған дүниесі мирасы тіптен көршісіне де беріліп кете ме дегендей мағынада оның жауапкершілігін түсінді. Енді бұл кісінің сұрағы өте орынды. Мен көршіммен енді әрине көрші болған екен болады. Әртүрлі қарым қатынас болады. Бірақ біз енді Құранның әлгі айтқандай пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям сияқты тірі Құрандай болатындай тәрбиеге мән беретін болсақ, сол сияқты боламыз деп қызығу емес, мақсат қоятын болсақ, біз ол жай ғана адамның сөзі ғой. Сіз ассаламу алейкум дедіңіз, ол сіздің уағалейкум ассаламыңызға келіп күрекпен ұрмайды ғой. Ол жай ғана сізге түрін жырайтып бір жақтырмаған кейіп таныту мүмкін. Бірақ сіз ол үшін бір
Көркем мінезді таныту керек қой. Көркем мінезді болды. Сабыр ете беріңіз. Және де Құдайдан сұраңыз. Е, Алла Тағала осы қосқан көршімнің осындай мен туралы жаман ойы болса, менің оған кеткен ағаттығым болса, Құдай өзің кешірші. Дәл сол жүректегі сенім, сол ниетімен көршісі арасында қарым-қатынасты түзетемін десе, тұрсын. Я, біріншіден бұл жерде жаңа сұрасын. Дұға мұсылманның қаруы дейді. Міне қару. Бірақ пайғамбарымыздың хадисі бар. Қанша саған жаманшылық жасаса да, сен жақсылықтан тайынба дейді. Неге? Өйткені Алла Тағала сенімен бірге дейді. Осы тақырыпта Мұхтар Әуезов қазақтың жазушысы ағамыздың бір сөзі бар екен. Жақсылыққа жақсылық әр адамның ісі дейді. Ал жамандыққа жақсылық ер адамның ісі деген екен. Ендеше осы сияқты бізде нақыл сөз бар. Жаңағы тас атқанға ас ат деген. Жалпы осындай әрекеттер көркем езіліктің шыңы болып есептеле ме? Осындай бір кешірімшілік сияқты. Абзал аға, өзіңіз өтсеңіз сұрағымызды. Қазақтың мақалы, салт дәстүрі бәрі жаңағы Құраннан, діннен алынған ғой. Фусилат сүресінде айтады ғой, жақсылық пен жамандық тең емес. Саған біреу бір жамандық жасаса, оны одан жақсы нәрсемен бітіп, итеріп қой дейді да. Жауап қайтарды, итеріп қой дейді. Сол кезде саған дейді, ол бір туған, жақсы көретін бауырыңнан артық болады дейді да. Ол енді өмірде күніге кездесіп жатқан нәрсе. Көрші дейді, басқа сұрақтар қойып отыр. Мен күніге кездесіп жатқан нәрсе. Сол кезде бірақ адам не беті қайтып қалмау керек та. Біздің де бір көршіміз болды. Талай нәрселер істеді, бірақ соңында шақырып алып оған ассалаумалейкумды ерінбей айтып бір күн айтып, көршіміз, сен жаман болсаң да мен қоймаймын. Сен кетіп қалсаң мен үйіңді түзетемін. Анау күн біреулер кіріп бара жатыр еді, мен тоқтаттым. Десең, көзқарас өзгереді. Өткені адам жаратылысында жақсы мен жаманды ажыратады. Бірақ әйтеуір бір уақытта шатасып кетуі мүмкін, жолдан тайып кетуі мүмкін. Ондай жағдайлар болады. Сондықтан мынау көркем мінезділік, айтып отқанда бір хабарда өте аз ғой. Пайғамбарымыз ислямның пайғамбар болып, исламның осы күнге дейін бүкіл адамның, ол адамдардың мойындап отқан себебі, ол кісі қиындықты өте көп көрді ғой. Адам атаның ұрпағында ол кісідей қиындықты көрген адам жоқ. Бірақ не істеді? Бір уақыт қабағын шытты ма? Яғни бір уақыт адамды кек қайтарды ма? Көркем мінезбен қайтарды ол. Көркем мінезбен қайтарды. Ол адам жасанды жасса, ол қабылданбайды. Көркем мінез деген кезде белгілі бір сатылар тұратын болса, ол бір сабырлылық, адамның кешірімшілдігі деп айтылады. Мысалы, атадан қалған бір сөз бар. Атаңның құны кетсе де, алдыңа келіп тұрған соң аса кеште қоя бер деген шырауларымызда сөз бар. Осы атаңның құны болса да, алдыңа келіп тұрған соң аса кеште қоя бер дегенде не мән жатыр? Абзалаға, өзіңіз таратып өтсеңіз осы туралы. Жерде мынандай ғой, мысалы, ислам бұл ақылды адамдардың діні де. Жаңағы бір хадисті оқып алып, болмаса бір аятты оқып алып, мен мұсылман кемеліне келдім деп айтуға болмайды. Жаңағы бұл көркем мінез қылық, жаңағы атаның құны кеш деген нәрселер неден туындап отыр? Бірінші мәселе Алласын танып мойындау, оған серік келтірме. Екінші, осы дүние жүзіне бізді басшы қып, халифа қып жібергендіктен адамдардың бір-біріне деген қарым-қатынасы дұрыс болып, бір-біріне деген сыйластық дұрыс болып, осы өмірден Алланың берген жасын абыроймен жасап өту. Құран тек қана соған үйретеді да. Яғни не ол? Атасын қаза болып кетті. Белгілі бір жағдай. Баяғыда жауынгерлік заман. Оны соғысса, бір-бірін қырып жойып, соңында жоқ болып кетеді. Ал атасының құнын кешкесін, бәрібір адам жаратылысында өзінің қателігін мойындайды. Бір-бірімен қарым-қатынасын алып, ертеңгі күні одан да жақсы болып, жаңағы аяттағы айтқандай, нәтиже болып кетеді ғой. Нәтиже. Бұл жерде түпкі мақсат қой адам. Сондықтан да мысалы исламда өмірінің соңында тәубе жасаса қабыл етеді. Неге? Өткені бұл жерде белгілі бір уақытта істеген амал маңызды болмай қалуы мүмкін. Анау сен өмірден өткен кезде ля иляха илалланы айтып ризашылықпен кету керек та. Ол немен жетеді? Жаңағы айтқан екі хадис келтіріп отыр ғой. Тақуалық болған адамда міндетті түрде көркем мінез қылық болады. Негізгі мақсат керек қой жалпы адамда. Тағы да бір көрерменіңіз бар екен. Ассалаумағалейкум, сұрағыңызды қоя беріңіз. Имамға сұрағым бар еді ғой. Мен бірнеше жыл бұрын үлкен кісіменен сөзге келіспей қалғанмын. Сол кісіден кешірім сұрап телефон шалдым. Кездесуге көп ұмтылдым. Ол кісі кездесуге де менімен сөйлесуде несі жоқ, сауқы жоқ та. Көргісі келмейді. Сен бізге қатты жаманды жасады. Негізі мен ондай ешқандай нем жоқ. Сұрағым, не істеуім керек енді? Қандай амалға қарасырсам болады дейді. Қатты кешірім сұрағым керек. Мен ешқандай кінәм жоқ, но адамның маған кінәсі болғанын қаламаймын да. Өкпесі.
Сұрақ түсінікті сияқты. Әрине, рахмет сауалыңызға. Шіркін-ай, әрбір адам болсын, өзінің бойында кемшілігін мойындап, уақыт өтсе де, кеудесінде жаны бар, бұл тәубенің бір шарты. Бұл не? Істеген нәрсесіне өкіну деген мәселе. Бұл кісі өкініп кешірім сұрап жатыр иесінен. Егер де расымен де бұл татенің айтуы бойынша өзінің кемшілігі болмаған болса, мейлі кемшіліксіз адам болмайды ғой, десек тағы. Бірінші кешірім сұрау арқылы Пайғамбар сәлем хадисінде не дейді? Оған жәннат дейді. Адам мен адамның арасындағы ұрысуға Алла Тағала қараңыз рахымдылығы. 3 күн береді. 3 күн. 3 күннің ішінде ол адам ғой. Түсінсін. Ана уақыт емші дейді ғой қазақта. Бүгін ашу үстінде бір талай сөз айтпасаң, ертең әттеген ай деп ойлануыңыз мүмкін де. 3-ші күн әттеген ай деп. Бірақ Пайғамбар сәлем айтады, 3 күнге дейін олар ұрысып бір-бірімен келісудің Бұлайша айтқанда ұрысудың мерзімі 3 күннен артық созылмасын дейді. Ал енді бұл кісі уақыт өте келе сол нәрсені дін арқылы, иман арқылы, осы арқылы түсіну мүмкін. Түсінгеннің арқасында кешірім сұрап жатыр. Енді бұл кісі бір нәрсе, мен ол кісі қандай мінез танытсын, сенікі дұрыс, сен жаман деп мүмкін жала жауып жатқан шығар. Бір Аллаға мәлім. Десек тағы ол кісі емес қой, бір жаратушы ғой бұл жерде кешіретін. Сенің ісіңнің дұрыс бұрысын ашатын, сол дұрысына қарай жәннат, бұрысына қарай тозақ беретін. Олай болса алақан жайып, «Я Құдайым, кешір. Мен өзіңнің құлыңның алдындағы кем-кетігімді өзіңнен сұрау арқылы алдынан өттім. Ол кісінің мінезі маған осылай болды. Өзің куәсің ғой» дей отырып, жаратушыға шынайы жүрекпен тәубеге келетін болса, Алла кешірсін. Ол адам не ол? Адам бір-бірімізді түсінбейміз ол бұл өмірде. Мүмкін оның бір мінезі бар шығар, мүмкін ар жағында шайтан түртпегі шығар. Бірақ біз бір нәрсені ұмытпауымыз керек та, адам я жақсы істейді, я жаман істейді, болды, ортасында ешнәрсе жоқ. Бірақ Құран сол жақсылықтың барлығын біздерге үйретіп отырады. Және де жаманшылықтың жаманшылығын тағы да үйретіп отырады. Бірақ сол жаманшылықты істететін кім десеңіз, оны нәпсі, оны шайтан екенін ескертеді. Ертең сіз күн суық болады, қар жауады десе, сіз дайындаласыз ғой. Көрдіңіз бе? Дәл сол сияқты Алла Тағала Құранда көп деген аятта сол әлгі адамның ашуға беріліп қойы, кешірмеуі, мәселен, бойындағы нәрсенің барлығын жақсылыққа ниеттеніп тұрса, шайтан бір пәсте жаманшылыққа итеріп жібереді. Бірақ сол шайтанның жаманшылыққа ол еш уақытта жақсылыққа итермелемейді. Сол шайтан біреу қадам. Шайтан қиямет қайымға дейін Құраннан, Құранның тілімен айтқандықта Құранда Алла Тағаланың уәде алған. Қиямет қайымға дейін мен азғырам сенің құлдарың сондай бір бөлігін дейді. Алла Тағала айтады, сенің азғыруыңа ермейтін сондай менің құлдарым бар дейді. Ол кім десеңіз, осы Құранның жолымен жүру. Біз Құранның жолымен жүріп, әлгі тәтемізге айтарымыз, әрине, Алла кешірсін. Адам ол бірде былай, бірде былай, ақыретте бүкіл мәселені шешетін Алла Тағала. Сондықтан Алла өзін кешір деген жүректегі шынайы тәубегершілік болса, иншалла күшейту керек. Күндерін күнде ол кісінің жүрегіне келіп, мүмкін өзі кешірім сұрауы мүмкін. Тағы да бір телекөрерменіміз бізді күтіп отыр екен. Ассалаумағалейкум, сұрағыңызды қоя беріңіз. Мен Ақтау қаласынан соғып тұрдым. Мен дұға туралы сұрайын деп едім. Бір адамдармен ренжісіп қалып едім ғой, жұмысындағы отыратын. Енді сол туралы сол адамдармен қалай енді бір достасып жақын сөйлесейін десең, енді ол кісілер теріс қарайды да. Жақсы. Енді соған енді қандай дұғалар оқысам болады ма, или қалай болады? Енді ол кісі әрине жұмыс барысында келеңсіз жағдайды айтып отыр, ұрысып қалдым деп. Бұл жерде кімнің дұрыс бұрысын қайдам? Десек тағы бұл кісі қайтып араласқысы келеді. Иә. Салдар, себеппен салдар болып қойды. Енді не амал істеу керек? Оны кім бұрыс дұрыс деп ешқайсысының ара жігіне түсіп, сенікі бұрыс, сенікі дұрыс деп айта алмаймыз. Бірақ бұл кісі сол тығырықтан шығатын жолды сұрағалы тұр ғой. Мен иә, қалай шығуға болады? Олай болса тағы да ұмытпай дұға. Қандай дұға сол? Енді әрине Алла Тағаладан ол арабша түрінде де келетін дұғалар бар. Десек те өзің жүрегіңнен шықсын. Бұл жерде сөзді жаттап алу мақсат емес. Сіздің басыңызға түскен қайғыны сіз ғана түсінесіз дейді ғой. Дәл сол сияқты ол кісі өзінің басындағы түсіп жатқан қиындықтан шығудың жолын Алла Тағаладан басқа ешкім шешпейді. Алла Тағаладан басқа ешкім ол жерде көмектесе алмайды. Тіпті сіздің жаныңыздағы адам да ол араша түсе алмауы мүмкін, егер Алла қаламаса. Бізде осы бір нәрсені түсінуіміз керек. Бүкіл мәселенің шешімін тек қана Алла Тағала береді. Олай болса бұл кісіне тағы да айтамыз, мұсылманның қаруы дұға. Бүгін жылаңыз. Не үшін? Сол бір нәрсенің байланысы болмаған үшін. Жылаңыз. Не үшін? Құдайдан сұраңыз. Әлгі адамның жүрегін оятшы, я Раббым. Мені кешірші. Біз негізі шындап келген уақытта өзіміздің бойымыздан іздемейміз ғой көп кемшілікті. Бір әттеген ай.
bir adamdan izleyin. Eğer adam kemşilikti özünün boyunan izley beretin olsa, ol adam ne? Tulga bok kötered. Neye? Ütken keremet mi nes kılık? Biz dürüs bulup tursak da Allah'ın aldığında biz kemşilik kulmız. Sonuptan әлгі кісіге айтарымыз әрине ол сұрап тұрғаннан кейін дұға Құдайдан сұраңыз. Не деп сұраңыз? Алла мені кешір. Кеткен кемгетігімді, қателігімді айтқан сөзім болса. Жүрекпен. Жүрекпен. Және де ол кісінің жүрегіне сен де иман нұрын салшы. Мен сенің разылығың үшін онымен достасып, қайтып байланысты жалғастырғым келеді деген сияқты. Шынайы жүректен шыққан дұға қабыл болады. Сөзсіз рахмет. Осы жаңағы мінезді түзеуге байланысты бір тағы бір сұрағымыз туындап отыр. Абзал аға, жалпы Абай атамыздың бір айтқан сөзі бар екен. Егер менің қолымда закон қуаты бар адам болсам, мен мінезі өзгермейді деген адамның тілін кесер едім деген. Бұны қалай түсінеміз енді? Бұл жерде мынау исламда жамағат өте маңызды. Мен енді Аллаға шүкір өмірде тәжірибе көп көріп отырып, көп адамдардың арасына қосылуына кішкентай бір себепкер қып қойды Аллах Таала. Ол да бір нығмет деп ойлаймын. Кейде ашуға басады да екі жақ жаңағы мынандай бір қулық нәрсе бар. Бұл жерде бір адамға тікелей енді ашуланып тұр, ренжіп тұр ғой, ол сөз өтетін адамдар болуы мүмкін. Арада ара ағайын бір сыйлы сөзін тыңдайтын адамдар ара түссе, екі жақтың да ашу басылады. Өзімізде солай болмыз. Екі жақ бір қырғын бұтшыт болып жатса, отырғызып, айтатын әңгімеңді айтып, әрқайсысына отырғызсам, бір кезде құшақтасып, сүйісіп, екеуі дос болып сені ұмытып кететін жағдайлар бар. Осы арақта көркем мінезді қалай байланыстырамыз? Осы арақта көркем мінезді деген сол ғой, сабырдан шығып отыр, Алладан қорыққандықтан, тақуалықтан, ол жерде саған ешқандай пайда жоқ. Саған ақша бермейді, болмаса сенің дәрежең өспейді, қызметің өспейді. Бірақ Аллаһ Тағала маған осындай бір қасиет берді ғой. Кішкентай адамдардың психологиясын ажырата аламын, адамдарға сөзім өтеді, кішкентай абыройым бар ғой деп соған кірсең, сауапқа кенелесің де. Және де ол кісілерге үлгі боласың да, оларда екінші жолы бет алды жаңа айқайласып ұрса бермейтін болады. Ал енді жаңағы закон қуат болса деп, осы мінез өзгермейтін дегенді өткенде бір үлкен қауым кісі айтып отырды. Мен 20 жасымда анау музыка болмаса жаңа балақ басқа нәрселер кішкентай бір нәрселерге таңертеңнен кешке дейін 24 сағат жаңа дауласып отыра беретін дейді. Қазір дейді, мен адамдар жақсы көріп кеттім дейді. Тек қана мұсылман емес, бүкіл адамдар жақсы көріп кеттім дейді. Неге? Ол дамытты. Оған білім келгеннен кейін ол сіңіріп амал жасағасын, оның жүрегі ашылды да. Неге? Бізді Аллах Тағала мұсылмандарды бар ғой, тек қана өзін ойлайтын бір үйге тығып қалатын қылып жаратқан жоқ. Біз басқаларға үлгі болып, басқаларға оттан бері қарай тартуымыз керек. Ортаға қауым қылып жараттым деді да Құранда Алла Тағала да. Сондықтан ол жерде Абай атамыз нені айтып отыр? Ол дінді айтып отыр. Мен мынандаймын, кейде бір естиміз, мен мінез мынандай, мен ондайды көтере алмаймын. Жоқ, мінез өзгертесің. Рахмет. Иә, рахмет. Біздің себебі, біздің жалпына тікелей эфиріміздің уақыты да өз мәжесіне жетіп қалған екен. Енді әлі айтылатын әңгіме өте көп, бұл өте ауқымды тақырып. Жалпы айтуға да болады, бірақ қаншама нәрсені сыйдыруға да болады көркем мінезділіктің аясына. Сөзімізді қорытындыласақ, қорытынды сөзімізді айтсақ, қасымаға. Пайғамбарымыз сәлем дін не дегенде көркем мінез деп айтқан екен. Сол айтпақшы, сол көркем мінезділікті кешегі пайғамбар оның жанында ерген, көзін көрген саңлақ сахабалар әрбір естіген сөз іске амалға асып отқан. Дәл сол сияқты шіркінай Алладан тілер едік. Сол білген естіген нәрсеміз құлақтан кіріп, құлақтан шықпай жүрекке орнықса, төрткіл дүниенің түкпірінде шашылған тарыдай адам сол көркем мінез арқылы дінге келеді деп ойлаймын. Рахмет. Абзал аға, қысқаша ғана өзіңіз тоқтап қысқаша қысқа айтқанда, мынау хабардың өзі үлкен жауапкершілік жүктеп отыр да. Енді жүрген тұрғанымызда біз де абайлап жүріп тұратын болады. Бәрімізге осы айтқан нәрсемізге амал жасауға нәсіп етсін. Аллах Тағала бір-бірімізге сабыр жасап, бір-біріміздің қателігіміз болса соны білдіртпей, бір-біріміз айыбымыз жауып, иншалла сол жәннатта пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам сүйікті пайғамбарымыз артында тұрып фирдауста бір намаз оқуға Алламызға құлшылық етуге нәсіп етсін. Жаңалдегі апайларға Аллах Тағала жүрегіне иман нұрын, иман байлығын беріп, хидаят беріп, әрбір осы мұсылмандардың үйінде болып жатқан келеңсіз оқиғалар жақсылықпен аяқтарсын. Өткен Құранда айтады ғой, әрбір қиындықтан кейін жақсылық бар дейді. Сол қиындықтан аман есен өтіп, жақсылыққа Алланың мейіріміне, рахымына бөленсін деген ниет қыламыз. Әмин. Ал енді сіздер осылай алтын уақыттарыңызды қиып, студиямызға қонақ болып келгендеріңізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Міне, Асыл-арна телеарнасының атынан азына улақ сыйлығымызды қабыл алыңыздар. Алла береке берсін істеріңізге. Рахмет. Жақсы мінез адамның айнасы дейді. Адам баласына қонған бақыттың тұрақты болып қалуы оның мінез құлқына байланысты екен. Бұл әл-Фарабидің сөзі.
Сонау замандарда осындай ой ту ой түйіп кеткен екен данышпан ұстаз. Жалпы жақсы мінездің адамның тіршілігінде атқаратын рөлі зор. Бейбітшілігіміз мәңгілік болсын ардақтағайын. Бақытымыз әр қашанда тұрақты болсын. Жақсы мінезді Алла баршамызға нәсіп етсін.